Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев Таулы Қарабақта болып жатқан қақтығысты бейбіт келіссөздер арқылы шешуге шақырды. Жансейіт Түймебаевпен кездесуінде елбасы Кавказдағы жағдайдың ушыққанына алаңдаулы екенін айтты. Қос елде Қазақстан үшін бөтен емес, екеуімен де достық жылы қарым-қатынас қалыптасқан. Сол себепті тараптардың ертерек келіссөзге келуі аса маңызды екеніне тоқталды. Кавказда қос елдің жер үшін таласы кеңес одағы тарағалы тоқтамай келеді. Белді саясаткер ретінде Нұрсұлтан Назарбаев бірнеше мәрте арағайындық жасап, қос елді ымыраға шақырған. Бұл жолғы қақтығысқа байланысты біздің елдегі Әзербайжан мен армян диаспораларды үндеу жолдады. Қарулы іс-қимылдарды тоқтатуға шақырды. Елбасы бұл бастаманы қолдайды. Ассамблеяның маңызы мен қажеттілігін осыдан ақ көруге болады. Назарбаевтың бастамасымен құрылған институт бүгінде татулық пен келісімнің ұйытқысына айналды. Оған соңғы әлеуметтік зерттеулер дәлелі. Бүкіл ел халық, әсіресе қазіргі кезеңде халықаралық жағдайда қиындық кезеңде бірлік ынтымақтың ең басты мәселе екенін түсініп, сіздің саясатыңызды толық қолдауда. Бұған куә біздің жүргізген социологиялық опростарымызға байланысты бүкіл этностардың арасында қарым-қатынасты 92.4% толық қолдауда. Басқа этностарға деген қарым-қатынаста 95% толық қолдауда, ал бүкіл сіздің саясатты арғарай жалғастыру бұл да неге 90%-дан асады. Осын барлығы да қазіргі мына зерттеулердің нәтижесі көрсетіп отыр. Қазақстан халқы ассамблеясы дәуірдің белесінде күрделі де тағдыр шешті 1995 жылы дүниеге келді. Қиын кезеңде бірлігіміздің ұйытқысы, берекеміздің бастауы ретінде құрылған ассамблея өзіне жүктелген қастерлі миссияны толық орындап келе жатқаны көз алдымызда. 140-қа жуық ұлт пен ұлыс бір шаңырақ астында тату тіршілік етуде. Биыл ұйымның ширек ғасырлық мерейтойы кең көлемде атап өтілуі керек еді. Алайда пандемия салдарынан онлайнға ауысып, қайырымдылық шараларына басымдық берілді. Ассамблея ең алдымен биылғы жылы өзіңіз тұрған кезеңнен бастап 25 жылдықты еш кедергіге қарамай өткізудеміз. Енді үлкен мәжіліс жиналыс түрінде атай алмадық, алайда біз жалпы жергілікті баспасөзде, сосын онлайн режимде барлығын атап өтудеміз. Кемел келешектің кепілі бірлік, төртеу түгел болса төбедегі келеді деген атал сөз соның айғағы. Қазақстандағы ұлттар мен ұлыстардың ауызбіршілігі көптеген елдерге үлгі боларлықтай. Ал елбасы бастамасымен құрылған ассамблея тарихы тұрақтылықтың, бейбітшілік пен келісімнің шежіресі болып саналады. Шерхан Жамбулұлы, ұлттық арна.